Бүгін өңірдегі атқарылып жатқан жұмыстарды халыққа жеткізіп, басшылардың мінін сынай айтып жүретін тілшілермен облыс әкімі Бердібек Сапарбаев кездесті. Осы жылдың басты мерейтойы тәуелсіздіктің 25 жылдығы. Сондықтан әр адам 25 жылда жеткен жетістігі мен кемшін тұстарын саралауы қажет. Ұтқанымен ұтылғанын шолып, қателіктермен күресуі шарт. Үлкен іспен қатар ширек ғасыр өтсе де, еңсесі көтерілмеген ауыл мен халықтың жайын жеткізу қажет. Бұл өткенді қорытып, болашаққа бағдар жасау қадамы. Біздің жетістіктерімізді сол тәуелсіздіктің 25 жылдығыменен байланыстыруымыз керек. Әрбір енді айда соған байланысты ол ауыл шаруашылығы бола ма, өндіріс бола ма, кәсіпкерлік бола ма, е болмаса жаңағы әлеуметтік салалар бола ма, соның барлығымен солай байланыстырсақ, онда біз енді халыққа көп мәлімет береміз. Тілшілер бүгін жеке бастың емес қоғамның мәселесін қозғады. Оларды жолдың жайы, көше атаулары мен қазақ тілінде ақпарат бере алмайтын мемлекеттік мекеме басшыларының немқұрайлылығы алаңдатады. Мұның бәрі де өз шешімін табады, деді өңір басшысы. Веріне, солнышіне, тағы басқа деген сияқты. Өзіміздің шыққан, бірақ бұл жерде былай болу керек. Барлығының аты қазақ болып кетпеу керек. Ол да болмайды. Біздің қасымызда тұратын осы Ақтөбе қаласына, облысына еңбек сіңген басқа ұлттың өкілдері бар. Біз соларды да ескеруіміз керек. Солардың да еңбегін бағалауымыз керек. Бізде былай болады. Қазір мына қала әкімі мен Асқар Тұрарұлы байланысып жатыр. Қазір мына күн жылығаннан кейін біз қалада көше күндерін өткіземіз. Қала ішіндегі жолдарды жөндеуге бөлінетін қаржы қысқартылмайды. Тіпті қаржыландыру көлемі артуы мүмкін. Қаржы жетпесе жолдар жамалады, ойықтар бітеледі. Ал жол бойындағы қосымша белгілер алынып, көшелерге көлік қою шектелсе, бәрде тұрғындар, адамдар үшін жасалып жатқан іс. Бұл жұмыс әлі жалғасып, тұраққа айналып кеткен қаладағы аулалар қалпына келтіріледі. Осылайша балалар алаңы мен көгалдандыру жұмысы қолға алынады. Айта кетейік, қазір қалада 604 аула бар. Оның тең жартысы тиісті мақсатта пайдаланылмайды. Алтынай Сағындықова, Сергей Калашников, Тәулік.